Қызылжарда Есіл өзені тасып, кәсіптік педагогикалық колледжін су басты. Соның салдарынан бірінші қабаттағы электр сымдары тұйықталып, ғимараттан өрт шықты. Осы уақытта іште болған 700-ге жуық студент пен оқытушы сыртқа шығарылып, көк түтінге тұншыққандарға көмек көрсетілді. Биылғы көктем 2014 республикалық оқу-жаттығу жиыны осындай желіде өрбіт. Төтенше жағдайлар қызметкерлері қаланың су басу қаупі басым ауданында өз мүмкіндіктерін сынап, дайындықтарын пысықтап алды. Апат айтып келмейді, сондықтан бұл шараға әскери бөлім сарбаздары да қатысып, апат орнында бөгет тұрғызды. Біздің жәрдем көрсету мақсатында біздің өздерімізді құралдар мен күштеріміз қатысуда. Оның ішінде 5 көлік, 20 шақты адамдарымыз. Біздің қызмет әрдайым дайын. Өйткені біз 24 сүткі сайын әрқашанда осындай төтенше жағдайларды құтқаруда адамдарды құтқаруға әрқашанда дайынбыз.